Ақтөбе Атырау тас жолында жол көлік апаты болып жолаушы көз жұмды. Алдын ала болжам бойынша Ақтөбеден Қандағаш қаласына бағыт алған жеңіл көліктің жүргізушісі Ақкемер ауылының маңында қарсы бағытқа шыққан. Сол кезде Темір аудандық ауруханасының жедел жәрдем көлігімен соқтығысты. Бірден 5 адам ауруханаға жеткізілгенмен бір жолаушының өмірін сақтап қалу мүмкін болмады. Қазіргі кезде 1992 жылы туған жолаушының да жағдайы ауыр. Ол есін жияр емес. Ал жедел жәрдем көлігінің мейірбикесі мен тағы бір жолаушы емін жалғастырады. Мұғалжар аудандық аурухананың бас дәрігері Мейіржан Кенжебаевтың айтуынша, мейірбике облыс орталығына жеткізіледі.